Рухани жаңғыру өткен тарихты зерделеуден басталады. Оған елбасы ұсынған архив 2025-2027 жылдық бағдарламасы сеп болмақ. Бағдарлама аясында архив қызметі цифрландырылуда. Сондай алыс жақын елдердегі мұрағаттарға зерттеу жүргізіліп, құнды құжаттарды жинақтау көзделіп отыр. Осы орайда былтыр өңірде электронды архив бағдарламасы қолға алынды. Бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов мұрағат қызметкерлерімен кездесіп, алда атқарылуы тиіс жұмыстарды пысықтады. Архивтегі құжаттарды цифрландыру мақсатында былтыр облыстық бюджеттен 110 миллион қаржы бөлінді. Мекеме заманауи 2 сервер, 4 сканермен жабдықталды. Электронды архив бағдарламасы іске қосылды. Бағдарлама аясында мұрағатта сақталған құжаттар түгел дерлік цифрлық нұсқаға көшілмек. Қазірдің өзінде 6000-ға жуық құжат электронды түрде қол жетімді. Виртуалды кітапхана қоры арқылы тарихи еңбектермен танысуға болады. Жиында облыс әкімі архив 2025 бағдарламасы шетелдік мұрағатта қазақ тарихына қатысты зерттелмеген деректерді жинақтауға серпін береді. Жерде қанша құжат бар, ол біздің тарихымыз, соның барлығын қарап, қандай көмек керек, сол үшін бас қосып отырмыз. Тарихты білу үшін оны оқу керек, ол оқу үшін оған құжат керек, құжат кейінгі ұрпаққа жеткізу үшін оны дұрыстап сақтау керек, сол үшін архивтің маңызы өте жоғары. Президентіміз Ұлы даланың жеті қыры өзінің мақаласында осы архив 2025-ті айтты. Сол архивке дұрыс көңіл бөліміз керек. Сосын біздің тек біздің өзіміздің архив емес, көршілердің архивінде де бізге қажетті құжаттар болса, солармен біздің қарым-қатынасымыз бар. Мемлекеттік мұрағат саласында ширек ғасырға жуық жұмыс істеген Абулхан Карин архивтегі құжаттарды сандық жүйеге көшірудің маңызы ерекше дейді. Өйткені бұл құнды деректерді түп нұсқада сақтауға, қол жетімді етуге мүмкіндік бермек. Біздер істеген кезде мұнда өте қиын болды. Қазір енді жаңа технология енгізіп, мынау документтерді цифрлап отырған. Бұл енді әрі сақтауға жақсы болады, әрі жаңа сұранысты өтеуге, тезірек тауып беруге керек нәрсе. Оған өте жақсы, оған біз өте қуаныштымыз, болашақта жалғаса береді деп есептейміз. Өлке тарихын зерттеумен айналысатын ғалымдар архив қызметкерлерінің көмегіне жүгінеді. Облыс мұрағатында бүгінде 1919 жылдан бергі құжаттар қаттаулы. Барлық мемлекеттік органдардың құжаттарынан бөлек ашаршылық, репрессия, соғыс жылдарындағы деректер бар. Тек қол тиген сайын үгітіліп парақтары сарғайған бағалы құжаттарды сақтау оңай емес. Жазуы анық көрінбейтін қол жазбаларды оқу да қиынға соғады. Әлбіреп тұрған қағазды көргенде, сияның өшіп бара жатқан сияны көре алмай, соған қиналған сәттеріміз көп болды. Мен бұл архивте енді 15 жыл жұмыс жасап отырым. Өлке тарихына байланысты осы архив құжаттарының негізінде жазылған монографиялар жарияланды. Басының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы бұл ғалымдарменен өлке танушы зерттеушілердің алдына үлкен міндеттер жүктеп отыр. Міне сол осы біздер өлке тарихының жазылуына бәріміз де жауаптымыз. Әр адам осы тарихтың жазылып қалуына жауапкершілікпен қарау керек деп есептейміз. Еліміз бойынша ең алғашқы мұрағат қоры Бөкей ордасы аумағында құрылған екен. Онда сақталған барлық тарихи деректер қазір Ресей мұрағаттарында жатыр. Архив қызметкерлері келешекте олармен байланыс орнатып, қазақ тарихына қатысты құжаттарды жинақтауды көздеп отыр. Облыстық архивте қазір 2492 қор, 671210 дерек көзі бар. Әртүрлі сала бойынша біздің облысымыздың даму кезеңдерін көрсетеді. Ал революциядан бұрынғы кезеңіміз біздерде метрикалық кітаптармен және газеттермен қамтылған. Сондай-ақ біздерде мында архивте жеке текті қорлар бойынша біздің қоғам қайраткерлерінің құжаттары бар. Солардың барлығын қазіргі заманға талаптарына сәйкес цифрландыру жұмыстары жүргізіледі. Ол бағдарлама біздерде ең бірінші сақтауға құжаттардың сақтау мерзімін ұзартуға көмектеседі. Іздеу жұмыстарын жылдамдатады. Тарихты түгендеп, шежіреге бай өлкеміздің мұрасын келешек ұрпаққа аманаттау ортақ іс деген өңір басшысы мұрағат саласына қатысты түйінді мәселелер кезең-кезеңмен шешілетінін айтты. Гүлден Аюпова, Ербол Мендғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.